Талап бәріне ортақ. Шымкентте COVID-19-дың таралуын шектеу үшін сақтық шаралары күшейтілді. Тиісті органдар үздіксіз рейдтер жүргізіп жатыр. Алдымен ескерту беріп, елемегендерді жауапқа тартты. Бұл жолы сақтық шараларына салғырт қараған дәмханалар қатаң жазаланды. И арасы екі. Ена столдардың арасы екі метрден болу керек. Біздің соңғы шыққан қаулыға сәйкес. Сол орындалмай отыр. Санитарлық талаптарға сәйкес емес. Бұл қала орталығындағы дәмханалардың біріндегі салғырттық. Төтенше жағдай кезінде сақталуы тиіс талаптарды орындамаған кәсіпкерге ескерту беріліп, хаттама толтырылды. Ал өзге де тиісті талап сақтамағандарға осындай шара қолданылды. Індеттің таралуын шектеу басты мақсат. Сондықтан қазір қаланың барлық арнайы қызметтері күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. 28 наурыздан бастап қосымша шектеу шаралары енгізілді. Қаланың бас санитарлық дәрігерінің қаулысы жарияланды. Қалада кәсіпкерлік нысандарына қойылатын арнайы талаптар да көрсетілген. Сала мамандары бизнес өкілдерінің қаншалықты деңгейде ережені орындап жатқанын тексеру үшін үздіксіз рейд ұйымдастыруда. Ол жердегі біздің бірінші қоятын талабымыз, кірген жерде міндетті түрде дезинфекциялық кілемше төселу керек жерде, және осы тұтынушылардың қолдарын залалсыздандыруға арналған антисептикалық санитайзер орнатылуы керек, және мынау жаңа қоғамдық тамақтану орындарында үстелдердің арақашықтығы 2 метр болу керек, және келгендердің температурасын өлшеуге арналған арнайы аспап болу керек. Сол жерге кірген кезде жаңа жұмыс жасайтын қызметкерлердің бетпердесі және қолдарында бір реттік қолғаптары болу керек. Ол бетпердені әр 3 сағат сайын ауыстырып тұру керек. Біздің қоятын талаптарымыз осы. Тәртіп сақшылары төтенше жағдай кезінде іске асырылатын талаптардың сақталуын да қадағалап жатыр. Бұл жолы төтенше жағдай режимін бұзған 5 кәсіпкерлік нысанды анықтап хаттама толтырды. Біз қазіргі таңда мына төтенше жағдайға байланысты әкімшілік аумақтағы республика даңғылы Момышұлы көшесі бойындағы кафе, ресторан, барлар бойынша жеке кәсіпкерлердің санитарлық режим сақтау тәртібі бойынша әкімшілік қызметкерлері, сес қызметкерлерімен бірлесе отырып, рейдтік іс-шаралар жүргізіп, көпшілігіне түсіндірме жүргізіп, егер өрескел тәртіп бұзған жеке кәсіпкерлер анықталған жағдайда Қазақстан Республикасы әкімшілік құқықбұзушылық кодексінің 476-шы бабына сәйкес әкімшілік хаттама толтырылды. Айта өтейік, Шымкентте барлық тойхана уақытша жабылып, кафелер мен тамақтану орындарының жұмыс уақыты 18:00-ге дейін қысқартылды. Ережені елемегендерінің алды айыппұл төлеп, 20-дан аса кәсіпкер жазаға тартылды. Ардақ Жақсылықова, Нұрболат Әмір, Алматы телеарнасы, Шымкенттен.